Еліміздегі 100 жаңа есім жобасына 8 солтүстік қазақстандық енді. Олардың барлығы ғылым, мәдениет, спорт, медицина салаларында және еліміздің қоғамдық өмірінде еңбегімен, әрекетімен ерекшеленген жандар. Бұл тұрғындардың ықыласына бөленгендердің бірі. Солтүстік Қазақстан облыстық еврей мәдени орталығының төрағасы Рашбил Евдаев. Бизнестің де тұтқасын тапқан азамат жағдайы төмен, қиындыққа тап болған жандардан ешқашан аянып қалған емес. 100 жаңа есімнің қатарынан көрінген жерлесімізбен біз де сұхбаттастық. Еврей ұлтының ұлы Рашбил Евдаев Қазақстанның 100 жаңа есімдерінің бірі. Солтүстік Қазақстан өңірі оның атамекен емес. Бірақ екінші отанын айналған Рашбил Евдаев 1955 жылы Әзірбайжан жерінде туып, сол жақта 11 жылдық мектепті бітірді. Әке шешесінің қалауымен бозбала шебердің жанына барып аяқ киім тігуді үйренеді. Сөйтіп 2 жыл қолынан кендірмен біз түспеген жігіт етік тігу білетіні туралы грамота алып шықты. Кейін әскерден оралғанда солтүстік Қазақстандағы Булаев қаласына 3 жұмаға іссапармен келген екен. Сөйтіп жер жағып 3 аптасы 40 жылға жалғасты. Булаев аудандық аяқ киім комбинатын басқардым. Ол жерде 6 ай істеп, бұл кәсібімді Есіл ауданында жалғастырдым. Сөйтіп жүргенде кеңес одағы құлады. Содан Петропавлға келіп, аяқ киім фабрикасын аштым. Қиын жылдар болды. Дағдарысқа ұшырадым. Нарыққа Қытай еніп, біздің аяқ киімдер өтпейтін болды. Дәл осы кезде тәуелсіз жас мемлекетіміздің құрылуына куә болдым. 1984 жылы үйленген едім. Балаларым да осында туды. Қазақстанға 22 жасында келген етікші Рашбил қазір пайғамбар жасына жақындаған облыстық мәслихаттың депутаты. Өңірдегі ауқатты жеке кәсіпкерлердің бірі. Петропавлдағы бірнеше бизнес нысаны осы кісінің иелігінде. Рашбил Евдаевтың отбасынан бөлек қазір солтүстік Қазақстанда қиын қыстау заманда жер аударылған 500-ге жуық еврей тұрып жатыр. Кәсіпкер жерлесіміз өңірдегі осы еврей ұлтының өкілдерін біріктіретін мәдени орталыққа төрағалық етеді. Қиындықпен бетпе-бет келген азаматтарға әрдайым көмек қолын созады. Жетім жесір көп балалы отбасыларға қарайласады. Бірақ бұл игі істерін жаханға жар салып айғайлаудан аулақ. Өзгелерге үлгі болар осы мінезі үшін де Рашбил Ильхананұлын жерлестері қолдап, оны 100 жаңа есім жобасына ұсынған. 1-ші желтоқсан күнгі елбасымен өткен кездесуден кейінгі толқынысына жерлесіміз әлі де айығалмай жүр екен. Сендер Қазақстанның батырларысыңдар, деді елбасы. Мен өзімді батыр санамаймын. Президентпен бір залда отырып әңгімелестік. Түрлі саланың тұтқасын ұстаған, жаста болса талай шаруаны тындырған жандардың өмірін, істеген істерін білдік. Түрлі ұлттың баласы болды. Ассамблеяның отырысында кездесіп жүрміз ғой. Бұл жолғы жиын олардан бөлек, ерекше өтті. 100 жаңа есімнің қатарында менің де атым барына ризамын. Мұқтаждарға көмек қолын создым деп айтып, ешкімге міндетсінбеймін. Бір қолыңмен жәрдем сұраған жанға көмек берсең, жаратушымыз екінші алақаныңа өзге ризығын салады. Жерлесіміз осы өңірде 2 баланың әкесі, 3 немеренің атасы атанды. Өзі 6 баланың кенжесі екен. Алайда бауырлары Әзірбайжанда тұрады. Сондықтан тарихи отанын ұмытпай жиі барып тұрады. Дей тұрғанмен Қазақстаннан басқа жерде бір аптадан артық тұра алмаймын. Қайтқым келеді де тұрады дейді халық қалаулысы. Ұлтым еврей, жаным қазақ деп отырған қамқор әрі еңбекқор азаматтың бұл сөзін анымды. Етік тігу кәсібін 11 жыл бұрын тоқтатқан десе де, тіккен аяқ киімі 1000 жұптан асып жығылатынын білетін азамат қанша жанға қол ұшын бергенін санамапты. Ақбөпе Тәңірберген, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.